Тура бір жарым айдан кейін енгізілетін жаңа еңбек кодексі қарапайым жұмысшылар үшін қиынға соғатын түрі бар. Осылай деген сарапшылар Сенат бекітіп берген құжаттың түзетуі тиіс деген тұстарын сынға алды. Абдулла Мамытбеков Алматыға жұмыс іздеп келгендердің бірі, жоғары білімді экономист, бірақ мамандық бойынша жұмыс таппай 9 жылдан бері айлықтың мардымсыздығынан қызметін 5 рет ауыстырыпты. Тіпті еңбек ақысын кешіктіріп, әзер алатын шақтар жиі кездескен. Енді жаңа еңбек кодексі бойынша жұмысшылардың құқы төмендесе, мәселеміз қиындай түсеме деп алаңдайды. Жаңа еңбек кодексі қабылданып жатыр екен. Бірақ оған көп деген түсінбеушіліктер бар екен ішінде мысалы. Оны ол қарапайым адамдарды өте төмендей бергенше тепе-теңдік болу керек қой енді құқығын қорғау үшін әр жұмысшының мысалы. Жаңа заң бойынша қызметкерді жұмыстан босату мен еңбекақыны анықтау шараларын жеңілдету қарастырылыпты. Еңбек кодексі нормаларын талқылаған сарапшылар бұл мүмкіндік тек жұмыс берушілер үшін жасалып отыр дейді. Керісінше жұмысшылар мен олардың мүддесін қорғайтын кәсіподақтардың рөлін кеңейтеміз деген желеуге сену қиын. Сондықтан келер жылы енгізілетін заңның кемшін тұстары әлеуметтік қоғамдық мәселені өрістеуі мүмкін екенін айтады. Жұмыс берушінің құқығы реттелген, енді олар кәсіподақтардың қатысуынсыз акт жасай алады. Кодексті зерттей келе жұмысшы еркінің одан сайын тарылғанын көрдім. Халықаралық еңбек конвенциясына сай келмейтін жерлері бар. Еңбек келісім шарттарының мерзімін қысқартып тастапты. Жаңа кодекс бойынша еңбек кепілдемелері ең минималды деңгейге дейін түсірілген, ал жұмысшылардың өз мүддесін талап етіп ереуілге шығу мүмкіндігі тіптен азайған. Жұмыс беруші тараппен қандай да бір қарама-қайшылықтарға қарамастан өтетін орны мен барысын келісіп алмай, қызметкерлердің ереуілге шығуы заңсыз әрекет деп танылмақ. Манас Қайыртайұлы, Данияр Жүсіпов, Информбюро, Алматы.